қараусыз қалған балалар көбінесе жазатайым оқиғалардың құрбаны болып жатады. Шығыс Қазақстанда ағымдағы жылдың басынан бері құтқарушылар есігі жабылып қалған пәтерде қалған, ағаштарға шығып түсе алмай отырған, өзеннің арғы бетінен қайта алмай қалған, немесе батарея қыстырып және кенін өлшеріктерінде еріліп қалып, қолайсыз оқиғаларға тап болған 22 балаға көмек көрсетті. Егер сіз баланың қауіпсіздік ережелерін сақтауын қаласаңыз, оны өзіңізден бастаңыз. Балаңызға ненің дұрыс, ненің бұрыс екендігін көрсетіңіз. Кіру есіктеріне қауіпсіз құлыптарды орнатыңыз. Отты пайдаланған кезде өрт қауіпсіздік ережелерін сақтаңыз. Терезелерді ашық қалдырмаңыз. Су маңында балалардың жалғыз жүруінің қауіпті екені айтыңыз. Ең бастысы, балаларды жалғыз қалдырмаңыз. Төтенше жағдай туындаған кезде 101 және 112 телефондарына хабарласыңыз.